Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі пәнінен дара және күрделі сын есім тақырыбында сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың мақсаты мұғалімнің көмегімен мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойды анықтау, сөз таптарын ажырату, дара және күрделі зат есім, сын есім, сан есім, етістікті анықтау. Ендеше балалар, дәптерімізді ашып, 4 мамыр сынып жұмысы деп жазамыз. Сынып жұмысын орындамас бұрын ережелерді есімізге түсіріп алайық. Заттың түрін, түсін, сапасын білдіретін сөздерді сын есім деп атайды. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Мысалы, сұлу, жақсы, таза, қоңыр деген сияқты. Сын есімдер екіге бөлінеді балалар. Дара сын есім және күрделі сын есім болып. Дара сын есім бір сөзден тұрады. Мысалы, көк, қою, қоңыр. Ал күрделі сын есім екі не одан да көп сөзден тұрады. Мысалы, ақсары, көкала деген сияқты. Күрделі сын есімнің құрамындағы сөздер бөлек-бөлек жазылады. Ендеше 12-ші тапсырмаға назар аударайық. Балалар, бұл тапсырманы ауызша орындаймыз. Мәтінді түсініп оқы дейді. Менімен бірге оқыңыздар. Қазіргі кезде ғарышты игеру тез алға басуда. Аз ғана уақытта жер төңірегіне 2000-ға жуық жасанды серік ұшырылды. Жердің жасанды серіктері халық шаруашылығына үлкен қызмет көрсетеді. Ғарыштан көптеген суреттер ауа райын болжауға мүмкіндік береді. Жасанды серіктер арқылы телехабарлар беріледі. Алыс жерлермен радио, телефон байланыстары жүргізіледі. Көптеген елдердің ғарыш кемелері біздің республикамыздағы Байқоңыр ғарыш алаңынан ұшырылып келеді. Дүниетану, балалар, бұл мәтін дүниетану анықтамалығы кітабынан алынған екен. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар ойластырып, маған аудиозаписпен жіберіңіздер. Және Байқоңыр ғарыш алаңы туралы энциклопедия кітаптарынан біліп алыңыздар. 14-ші жаттығуға назар аударайық. Бұл тапсырма жазбаша тапсырма балалар. Дәптерімізге жазамыз. Мына күрделі сын есімдерді қатыстырып, сөйлем құрап жаз дейді. Жазған сөйлемдердегі сын есімдердің астын сызып, дара және күрделі екенін айт дейді. Ендеше балалар, мысал ретінде мына сөйлемге қараймыз. Менің қызыл ала көйлегім бар. Бұл жерде күрделі сын есім, солай ма? Және сол күрделі сын есімнің астын сызып қойдық. Үстіне күрделі сын есім деп жазып қойдық жай қаламмен. Дәл осылай басқа сөздерді де өздерің сөйлем құрап, ішіндегі сын есімдерді табамыз, астын сызамыз және олардың үстіне күрделі немесе дара сын есім екенін жазамыз. Келесі 15-ші жаттығу. Жұмбақты көшіріп жаз, шешуін тап дейді. Өзі жап-жас, мұрты бар. Ет пен сүтке ұмтылар. Тастамайды жылы үйде, түкті тонын шып-шыбар. Балалар, бұл жұмбақтың шешуін табамыз. Бұл жұмбақтың ішінен сын есімдерді табамыз және астын сызамыз. Жұмбақтағы кез келген бір сын есімді таңдап алып, сол сын есім туралы жоспар бойынша әңгімелейміз. Келесі балалар, үй жұмысына 16-шы жаттығуды аламыз. 16-шы жаттығуда сурет бойынша мәтін құрап жаз дейді. Суретте көріп тұрғаныңдай, ғарыш әлеміндегі қызықтар жайлы мәтін құрап жазсаңыздар болады.